Түркістан облысындағы елді мекендерге жаппай жарық беру жұмыстары сәуір айының ортасына дейін жалғасуы мүмкін. Қазір өңірдегі 93 елді мекеннің тек 54-і электр энергиясына қосылған. Қалған 25 мыңнан аса тұтынушысы бар 39 ауыл әлі жарықсыз отыр. Алтаудан қалада 5 мыңнан аса баған құлап, жоғары кердеулі 24 желі үзілген. Қазір 1450 баған жаңадан қойылып, 18 желі қосылды. Келтірілген шығын көлемі де есептеліп жатыр. Оңтүстік жарық мекемесіне тиесілі бағандарды қалпына келтіруге 500 миллион теңгедей қаражат жұмсалса, мемлекет тарапынан жарық шамдарды реттеуге миллиондаған қаражат бөлінген. Қазір кезде шығын көлемі анықталды, 260 миллион теңге болып отыр. Облыстық бюджеттен 260 миллион теңге қарастырылып отыр. Кегок акционерлік қоғамы, оңтүстік жарық жауапкершіліктері атқарып жатқан жұмыстардың бәрі өз инвестиция есебінен атқарылып отыр.